السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، сол баяғы біздің елімізде болып жатқан бүліктерге қатысты және де сол фитна митингтер және де қарулы көтеріліске, басшылыққа қарсы қарулы көтеріліске қатысты сөйлейін деген едік. Себебі бұл мәселелерде, бұл жағдайларда көп адамдар өздерінің шынайы бет әлпетін көрсеткен еді. Және де бұл мәселелерде сөйлеуге лайықты емес, яғни дін атынан сөйлеуге лайықты емес адамдар сөйлей бастады. Солардың біреуі осы кеше немесе оның алдыңғы күні осы тақырыпта сөйлеген кезде біраз, яғни өзінің сөзінде, өзінің жаңағындай сөйлеген сөзінде бір аят, бір хадис айтпай, және де біраз шариғатқа қарсы нәрселер айтқан еді. Сол кісінің, және де бұл кісіні көп адамдар ұстаз ретінде құрметтейді, оның айтқанын тыңдайды, оның артынан ереді. Сол кісінің сөзі қаншалықты дұрыс екенін байқап көрейік. Біріншіден, сөз бастамастан бұрын Аллах Тағала біздің елімізге ынтымақтық, және де Алла Субхана ва Тағала біздің елімізге тыныштық, бейбітшілік берсін. Және де Алла Субхана ва Тағала біздің патшамызға Қасым-Жомарт Тоқаевқа хафизаллаху тағала көмек берсін. Және де бүкіл қазақ елі, бүкіл менің бауырларым бұл бүліктерге қатыспауына шақырамын. Енді тақырыптың өзіне келетін болсақ, манағы адам, яғни айтқан сөзі расында бір аманатқа қиянат болып есептеледі. Неге? Себебі және де бұл нәрсе, яғни аманатқа қиянат жасау, бұл қиямет күнінің белгілерінен. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалама имам Бухари шығарған хадистен нақыл деп айтады: "Иза дуиатил аманату фантазири саа" деп тұр. Егер де аманат жоғалатын болса, аманатқа қиянат қылынатын болса, онда қиямет күнін күте бер деп айтқан Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалама. Бұл кісі, субханалла, Аллах Тағала, яғни патша оған берген жақсылықты түсінбейтін және де сол жақсылыққа шүкіршілік қылмайтын адам. Патша оны имам қылып қойды, мешітте сөйлеуге рұқсат қылып қойған адам, сол патшаның жақсылығына шүкіршілік қылмай, патшаға қарсы шығуға адамдарды шақырған, митингтерге шақырған. Және де сол кісі расында өзі сол сөзінде, және де басқа сөздері, ол кісінің басқа сөздерін тыңдайтын болсақ, өзінің бір шарғи ілімінде жаңағындай кедей екені және де ілімі тар екені білінеді. Ал пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалама қиямет күнінің тағы да бір белгілерін нақыл деп айтады: "Инна хазал илм юқбаду мин судурин нас дейді. Бимаутил улама". Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтады, расында бұл ілім, Абдулла ибн Амр ибн Асын хадисінде айтады, расында бұл ілім, яғни шарғи ілім адамдардың жүрегінен қалайша алынады деп айтады: "Ла янтазиухуллаху интизаан" дейді. Яғни Алла субхана тағала жүректерінен бір мәрте алып алмайды дейді. "Иннама янтазиуху бимаутил улама" деп тұр. Алайда бұл ілім ғалымдардың өлімімен жоғалады дейді, яғни шарғи ілім. Хатта иза лам юбқи алиман, яғни Алла субхана ва тағала ғалым қалдырмайтын болса, иттахадан насу руусан жухалан деп тұр. Адамдар өздеріне басшылығына, яғни діни көсем ретінде надан адамдарды алады дейді. Фа афтау би ғойри илм, бұлар болатын болса ілімсіз пәтуа бере бастайды дейді. Фа доллу ва адоллу, және де солайша өздері адасады және де басқа адамдарды адастырады деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтады. Яғни бұл адамның және сол сөзіндегі надандығының белгілерінің бірі, біріншіден шарғи үкімдерді білмейді. Себебі бұл бір үкімге макрух, күнә деп айтады. Яғни егерде жаңағындай бір мәселені қозғайды, егерде имамды, яғни намаздағы имамды жамағат жек көретін болса, бұндай имам болуы макрух, күнә деп айтады. Бірақ расында біздер егерде ғалымдардың терминологиясына қайтатын болсақ, усул фиқ терминологиясына қайтатын болсақ, және де терминология бекітілгеннен кейін макрух пен күнә екеуі бір нәрсе емес екенін түсінеміз.
Макрух дегенімізді ғалымдар айтады, жасаған адам күнә алмайды, бірақ тастаған адам сауап алады. Осындай үкім. Яғни шариғатта оны тастаған адам сауап алады да, оны жасамаған адам күнә алады деген нәрсе, бұл макрух күнә. Бұл макрух. Ал күнә ол зәмб. Зәмб дегенде ол уаджибті тастау, немесе харам нәрсені жасау. Бұл үшін адам күнә алады Алла субханала тағаланың алдында. Сондықтан макрух пен күнәні бір контекстте айту дұрыс емес болып есептеледі. Және де бұл адамның надандығына дәлел болып есептеледі. Және де тағы да бір нәрсе айтқаны, жаңа көшеге шығып жүрген адамдардың жасап жүрген нәрселері әдепсіздік дейді. Және де не нәрсе әдепсіздік деп айтқан кезде, ол айтады, көліктерді өртеу, ғимараттарды қирату, ол не дейді? Әдепсіздік деп айтады. Бірақ расында көліктерді өртеу, ғимараттарды қирату бұл әдепсіздік емес, бұл үлкен күнә. Шариғатта тыйым салынған күнәлардың бірі. Пайғамбар Алла субханала тағала Құранда айтады: "Я айюхаллазина аману ла таакулу амвалакум байнакум бил батил" деп айтады. Ей иман келтіргендер, сендер бір-бірің араларыңда мал мүліктеріңді жалғандықпен жемеңдер деп тұр. Яғни шариғат адамдардың, мұсылмандардың малын қорғаумен келген. Ол үлкен күнә болады. Егерде адамдардың малын бұзатын болса, құртатын болса, қирататын болса, жандыратын болса, өртейтін болса, бұның барлығы үлкен күнә. Бұл әдепсіздік емес, бұл үлкен күнә. Сондықтан пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хаджатул вада, яғни қоштасатын хажылықта нағыл деп айтады: "Инна димаакум ва амвалакум ва арадакум харамун алейкум мисла хурмати йаумикум хаза ва фи шахрикум хаза фи баладикум хаза" деп айтады. Сендердің қандарың, яғни жандарың, және де сендердің мал мүліктерің, және де сендердің ар-ұяттарың дейді, бір-бірлеріңе харам, тыйым салынған. Бұл нәрсеге қол жұмсауға болмайды. Мұсылмандардың жанын алуға, мұсылмандардың мал мүлкіне алуға, мұсылмандардың ар-ұятына тиісуге болмайды. Тыйым салынған. Харамун алейкум деп тұр пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Әдепсіздік деп тұрған жоқ, харам деп тұр. Қандай? Және де пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям бұл харамдықты өте үлкен дәрежеде харам деп айтқан. Мисля хурмати яумикум хаза, бүгінгі күннің құрметі сияқты дейді. Яғни бұл не? Хадж күні. Және бүгінгі айдың, қазіргі айдың құрметі сияқты дейді. Яғни ол ай Зилхиджа, бұл шариғаттағы құрметтелетін ай. Фи баладикум хаза дейді. Және де сендердің қазір тұрған елді мекендердің құрметі сияқты дейді. Яғни ол не? Мекке. Яғни Меккені қалай құрметтеу керек? Және де Зулхиджа айын, хажылық жасалатын айын қалай құрметтеу керек? Және де жаңағы Идул Адха, құрбан айт күнін қалай құрметтеу керек? Дәлме-дәл мұсылмандардың жанын солай құрметтеу керек, және де мұсылмандардың мал мүлкін, және де мұсылмандардың ар-ұятын дәл сөйтіп не құрметтеу керек деп тұр пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Яғни ол әдепсіздік емес. Яғни көліктерді өртеу, ғимараттарды қирату ол әдепсіздік емес, бұл күнә. Ол үшін адамдар күнә алады. Және де Алла субханала тағала алдында сұралады. Бұндай жерде сен бұл адамдарды қайтару керек, сондай нәрседен. Адамдарды қайтару керексің. Және де Аллахтан қорқыңдар деп айту керек. Себебі бұл нәрсе тыйым салынған нәрсе. Баракаллаху фикум. Басқа хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям нақыл деп айтады: "Куллул муслими алал муслими харамун дамуху ва малуху ва ирдуху" деп айтады. Әрбір мұсылман басқа мұсылманның жанына тиісе алмайды. Ол тыйым салынған, жаны тыйым салынған, ар-ұяты және де малы тыйым салынған деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Бухари шығарған хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям нақыл деп айтады: "Ман кана индаху мазламатун ли ахихи" дейді, "Фалиятахаллал минха, фа инна лайса самма динарун ва ла дирхам" деп тұр. Кімде-кім өз бауырына зұлымдық жасап қойған болса, яғни оның ар-ұятына, оның малына, немесе оның жанына, денсаулығына зұлымдық жасайтын болса, бұл зұлымдықтан қазір құтылсын дейді, дүниеде құтылсын дейді. Себебі самма дейді, себебі бұл күні, қиямет күні динар, дирхам болмайды деп тұр. Яғни алтын, күміс болмайды дейді. Тек қана амалдар болады. Сондықтан егер сен біреуге зұлымдық жасасан деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям, қиямет күні бұл адам сенің жақсы амалдарыңды алады деп айтады. Ал сен жақсы амалдарың біткен болса, ол өзінің күнәсін сенің мойнына артады деп айтады. Қиямет күні. Ал бұл жерде көлік қирату, көлік өртеу, ғимаратты қирату ол әдепсіздік. Субханалла, бұл адамның надандығына дәлел. Қалай ол әдепсіздік болады? Баракаллаху фикум. Тағы да бұл адамның айтқан нәрсесінде не бар? Ал-қаулу алаллахи биғойри илм. Яғни Аллахтың дініне, және де Аллахтың тарапына ілімсіз сөйлеу бар.
Баракаллаху фикум. А бұл нәрсе шариғаттағы ең үлкен күнәлардың бірі. Бұл нәрсе ең үлкен күнәлар. Ол нағыл деп айтады, әдепсіздік жасаған адамға Аллах көмектеспейді деп айтады. Бұл қандай аятта келген? Бұл қандай хадисте келген? Бұндай нәрсе болу мүмкін емес. Бұл Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеу. Және бұл үлкен күнә. Бұл нәрседен тәубе қылу керек. Бұл нәрседен қайту керек. Алла субханала ва тағала нағыл деп айтады, «Вала таттабиу хутуати шайтан. Иннаху лакум адуун мубин». Ей момындар дейді. Шайтанның ізінен ермеңдер. Ол сізге анық жау деп тұр. Шайтан не нәрсеге бұйырады? Иннама я'мурукум биссуи вал фахша. Шайтан тек қана сендерді жамандыққа бұйырады және бұзықшылыққа бұйырады деп тұр. Ва ан тақулу алаллахи ма ла та'ламун. Және де Аллахтың дінінде, және де Аллах тарапында білмей сөйлеуге шақырады деп тұр. Бұл шайтанның жолы. Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеу. Басқа аятта Алла субханала ва тағала нағыл деп айтады, «Фаман ифтару алаллахи л-казиба мин баъди залика фаулайка хумуз залимун» деп тұр. Кімде-кім осыдан кейін Аллахтың атынан өтірік айтатын болса, ол өте залымды адам, яғни әділетсіз адам деп тұр. Басқа жерде Алла субханала ва тағала айтады, «Унзур кайфа яфтаруна алаллахи л-казиба ва кафа бихи исма мубина» деп тұр. Қараңдар, бұлар Аллахтың атынан қалай өтірік айтады? Осы нәрсе анық, айқын күнә емес па? Басқа аятта Алла субханала ва тағала нағыл деп айтады, «Ваман азламу мимман ифтару алаллахи казиба». Яғни Аллахтың атынан өтірік айтқан адамның зұлымдығына жететін зұлымдық бар ма деп тұр Алла субханала ва тағала. Және де Алла субханала ва тағала пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллама туралы нағыл деп айтады, «Валау тақаувала алейна ба'дал ақауил ла ахазна минху бил ямин сумма ла қата'на минху ал-ватин» деп айтады. Яғни Алла субханала ва тағала айтады, егерде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллама біз туралы біз айтпаған нәрсені айтқан болатын болса дейді, біздер оны алып, оның күре тамырын үзер едік деп тұр. Бұл пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллама туралы. Яғни бұл өте үлкен ауыр күнә шариғатта. Шариғатта ілімсіз сөйлеу. Баракаллаху фикум. Сондықтан Алла субханала ва тағала әдепсіздік жасаған адамға көмектеспейді деген сөзі ол дұрыс емес сөз. Дұрыс емес сөз. Алла субханала ва тағала кімге көмектеспейді? Қашанда адамдар Аллахтың таухидын орындатпаса, Аллахтың ширктен қайтпайтын болса. Сондықтан Алла субханала ва тағала нағыл деп айтады, «Уадаллаху аллазина аману минкум ва амилус солихати ла ястахлифаннахум фил арди кама стахлафа аллазина мин qablihim». Яғни Алла субханала ва тағала айтады, сендердің араларында кімде-кім иман келтіріп, жақсы ізгі амалдар жасайтын болса, Алла субханала ва тағала оларға көмектесемін деп осы жерде оларға басшылық үстемділік беремін деп уәде етті деп тұр. «Вала юмаккинанна лахум динахум аллази иртада лахум» деп тұр. Және де оларға сол өзі разы болған дінін орнатуға көмектеседі дейді. «Вала юбаддиланна мин ба'ди хауфихим амнан» дейді. Олардың қорқынышын яғни не нәрсеге өзгертеді дейді? Амынға өзгертеді, яғни бейбітшілікке өзгертеді, тыныштыққа өзгертеді, ынтымақтыққа өзгертеді. Қашан не істесе, «Я'будунани ва ла юшрику би шай'a» деп тұр. Маған құлшылық қылған кезде және де маған серік қоспаған жағдайда. Осындай адамдарға Алла субханала тағала көмектеседі. Ол әдепсіздік жасамаған емес, Аллахтың таухидымен, Аллахтың таухидын орнатып, Алла субханала тағала ширкінен қайтқан адамдарға көмектеседі Алла субханала тағала. Басқа аятта Алла субханала тағала нағыл деп айтады, «Ин тансуруллаха янсуркум ва юсаббит ақдамакум» дейді. Сендер Аллахтың дініне көмектесетін болсаңдар, Аллах сендерге көмектеседі. Және де сендердің қадамдарын нық берік қылып қояды деп тұр Алла субханала тағала. Аллахтың дініне көмектесу дегенде Алла субханала тағала әмірлерін орындау. Алла субханала тағала қайтарған нәрседен қайту. Аллахтың дініне көмектесу, Аллахтың дініне қарсы шығып, Аллахтың бұйрықтарына қарсы шығып, Аллахтың дініне көмектесе алмайсың. Яғни Алла азза ва джалла біздерді басшыларға бағынуға бұйырды ма? Сен осы бұйрыққа қарсы шығып Аллахтың дініне көмектеспейсің, және Аллах саған көмектеспейді. Сен аяттармен хадистерге қарсы шығып Аллахтың дініне көмектесе алмайсың. Сен керісінше ол дінге қарсы шығып жатсың, Алла субханала тағала саған көмектеспейді. Сен қашанда адамдардың арасында зұлымдықты тарататын болса, және де сол зұлымдыққа көмек беретін болса, және сол зұлымдыққа шақыратын болсаң, сен Аллахтың дініне көмектеспейсің. Сен көлікті өртесең, сен ғимараттарды бұзсаң, сен адамдардың малын тонасаң, сен адамдардың жанын алатын болсаң, сен Аллахтың дініне көмектеспейсің. Аллахтан көмекті күтпе. Осылай сөйлеу керек.
осылай сөйлеу керек. Баракаллаху фикум. Келесі оның айтқан сөзі тағы да бір таңғалдыратын және оның надандығына дәлел болатын нәрсе, ол нағыл деп айтады, нағыз демократия исламда деп айтады. Субханалла, бұны естіген кезде тіпті жүрегім ауырып кетті. Қалайша демократия исламда болады? Бұл кісі немесе демократия не екенін білмейді, немесе ислам не екенін білмейді. Демократия дегенде, демократия батыс елдеріне қарайды. ЛГБТ, зоофилия, хайуандармен бірге болу, хайуандармен жыныстық қатынаста бірге болу. Демократия деген инцест дегенде туған апасымен жыныстық қатынаста болу, туған қарындасымен жыныстық қатынаста болу. Наркотики, ЛГБТ, наркотики таралсын. Осының түгелін қарайық, осыны шариғат құптайды ма? Осы нәрсені шариғат қолдайды ма? Осы шариғат дұрыс айта ма? Шариғат біздің малымызды сақтауға келген, дінімізді, ар-ұятымызды, біздің жанымызды және де біздің ақылымызды сақтауға келген. Бұл нәрсе шариғат түгел. Бұл нәрсені ислам адамгершілік қабылдамайды, және де дұрыс рационализм, дұрыс ақыл қабылдамайды бұл нәрсені. Сондықтан демократия исламда деп айту, ол дұрыс емес нәрсе. Бұл дұрыс емес нәрсе. Бұл нәрседен ол кісі тәубе қылу керек, қайту керек бұл нәрседен. Бұл өте қауіпті сөз, баракаллаху фикум. Және де нағыл деп айтады, ол кісі тағы да, ол кісінің айтқан надандығы, қашанда халық өкіметті қолдамаса, шариғат оны қолдамайды деп тұр. Халық өкіметті қолдамаса, шариғат оны қолдамайды. Бұл да Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеу болып есептеледі. Ілімсіз сөйлеу болып есептеледі. Субханалла, сонда пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалама патшаға наразылық туылған кезде не нәрсеге шақырды? Сабырлыққа шақырды. Худайфаның хадисінде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалама нағыл деп айтады: "Саякуну мин ба'ди аимматун ла яхтадуна бихади ва ла ястануна бисуннати ва саякуму фихим риджалун кулубухум кулубу шаятин фи джусмани инс" деп тұр. Нағыл деп айтады, менен кейін сондай патшалар келеді, бұлар менің жолыммен жүрмейді, менің сүннетіммен жүрмейді деп тұр. Бұлар қандай адамдар дейді? Яғни адам кейпінде болған жүректері шайтандардың жүрегі деп тұр. Сол кезде Худайфа нағыл деп айтады: "Кайфа аснау я Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам ин адракту залика". Ей Аллахтың елшісі, мен осы нәрсені көрсем не жасаймын деген кезде, қалай істеймін, қандай әмір бересің маған деген кезде, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам деп айтады: "Тасмау ва тутиу лил амир". Басшыны тыңдайсың да бойсынасың деп тұр. Бойсынасың. "Ва ин дараба захрак ва ахаза малак фасма ва ати". Сен арқаңды ұрса да, сенің малыңды алса да, оған бойсын да, оны тыңда деп тұр пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ондай жоқ. Халық егер де өкіметті қолдамаса, шариғат оны қолдамайды деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтқан жоқ ол жерде. Баракаллаху фи. Және де бұл да қиянат. Патша саған, субханалла, саған осы жерде бір қой дағуат қылуға, сені имам қылып қойды, сен келдің деп патшаны осылайша тек не істеп кеттің? Яғни бірінші тек себеппен патшаны лақтырып кеттің. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалама басқа хадисте нағыл деп айтады: "Ман хаража мин ат-таати ва фарақал жамаа фамата митатан жахилия" деп тұр. Кім патшаға қарсы шығатын болса, жамағаттан бөлінетін болса, патшаның астындағы жамағаттан бөлінетін болса, жахили өліммен өлді деп тұр. Пайғамбар Мұхаммад жахили өліммен. Неге жахили өліммен? Себебі жахилеттікте осылай болды. Халық билейді, елді халық билейді. Кім күштірек сол билейді. Кім шешендірек сол билейді. Патша болмаған жахилет кезінде арабтарда. Ислам бұл жахилеттікті жойып, патшаны орнатты. О жерде жоқ, халық саған қарсы болса, шариғат оны қолдамайды деген нәрсе жоқ. Баракаллаху фикум. Сондықтан, және де бұндай аят хадистер өте көп. Сондықтан онда біздер мысалы имам Ахмадтың жағдайын қарайық. Имам Ахмад рахимахуллаху тағала бүкіл халық оған жиналып келді. Мына патшаны құлатайық деп келген кезде, ол айтады: "Жоқ, болмайды" деп тұр. Адамдардың қаны төгіледі деп тұр. Қараңыз. Және имам Ахмад бұны 12 ғасыр бұрын айтты. Дәл солай болып жатыр. Патшаға қарсы шықты, адамдардың қаны төгіледі, адамдардың малы алынады. Жоқ, сабыр қылыңдар дейді. Аллахтан дұға қылыңдар деп тұр. Яғни имам Ахмад айтпады: "Машалла, менімен бірге халық па, кеттік патшаға қарсы шығайық. Шариғат оны қолдамайды" деп айтпады. Баракаллаху фикум. Және де олар енді біздер бәріміз Абу Ханифаның мазхабын ұстанамыз дейміз. Абу Ханифаның мазхабын жеткізген бізге имам Тахауидің сөзін естіп көрейік тағы да.
Нағыл деп айтады: «Вала нарол хуружа аля аимматина ва валати умурина ва инжару». Қараңыз, нағыл деп айтыр. Біздер имам Тахауи ақидасында, Абу Ханифа, Мухаммад Хасан, Абу Юсуфтың ақидасын бізге жеткізіп отыр. Нағыл деп айтыр, имамдарға, яғни патшаларға, улатул умур, патшаларға қарсы шығуды көрмейміз. Жоқ ондай нәрсе дейді. Ва инжару, бұл патшалар залым болса да, залымдық жасаса. Уала наду алейхим, оларға қарсы дұға қылмаймыз дейді. Уала нанзиу ядан мин туатихим деп тұр. Олардың итағатынан, байғатынан шықпаймыз деп тұр. Уа наро туатухум мин туатиллахи азза ва жалла фаридатан деп тұр. Оларға бағынуды біз Аллахқа бағыну деп санаймыз, және де оны парыз деп санаймыз. Ма лам я'муру би маъсия, күнәға шақырмайынша. Уа над'у лахум бис салах вал муафа, біз олар үшін жақсы дұғалар қыламыз, және де Аллах оларды сақтап қойсын деп дұға қыламыз деп имам Тахауи айтады. Және де имам Тахауидің алдында Абу Хатим ар-Рази және де Абу Зур ар-Рази ахли сунна ва жамаатын ижмаан бір ауыздан келіскенін айтқан кезде нағыл деп айтады: «Вала нарол хуружа алал аимма валал қитал фил фитна» деп тұр. Ол нағыл деп айтыр, басшыларға қарсы шығуды көрмейміз, бұндай жоқ деп тұр. Ахли суннада жоқ ондай нәрсе дейді. Ахли сунна, сүннет иелерінде, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам сүннетін ұстанушыларда, және де сахабалардың жолын ұстанатын адамдарда хуруж жоқ, патшаға қарсы шығу деген жоқ. Валал қитал фил фитна, фитна кезінде, бүлік, бұзықшылық кезінде сол соғысқа шығу деген жоқ, алаңдарға шығу деген жоқ. Ва насмау ва нутиу лиман валлаху Аллаху амрана деп тұр. Және де Алла субханала тағала бізге басшы қылып қойған адамға біздер бағынамыз. Вала нанзиу ядан ан туатин деп тұр. Және де біздер ол патшаның басшылығынан шықпаймыз деп тұр. Біздер ол патшаның басшылығынан шықпаймыз деп тұр. Қайда бұларды қай имам айтты? Егер де халық үкіметті қолдамаса, шариғат оны қолдамайды дегенді қайдан келдірді? Баракаллаху фикум. Бұл нәрседе Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеу болып есептеледі. Яғни, егер де оның сөзімен жүретін болсақ, яғни халық үкіметті қолдамаса, шариғат оны қолдамайды дейтін болса, онда Хаджач ибн Юсуфқа шыққан Хаджач ибн Юсуфтың залымдығын қазіргі патшалардың залымдығымен салыстыратын болсақ, қазіргі патшалардың, диктаторлардың залымдығы дым болмай қалады. Хаджач ибн Юсуф бұл сондай Алла субханала тағаладан келген сынақ, үмбеттегі сынақ, және де ол альхамдулилля сахабалардың кезінде болды, және де сахабалар қалайша бұндай патшамен мәміле қылатын бізге көрсетіп кетті. Бұл нәрсе бізге өнеге, пример для подражания. Қарайсында дәл солай, яғни практический пример. Қалай сахабалар жасады, біздер де солай жасаймыз. Хаджач ибн Юсуфтың диктатор жаңағындай тираниясына жететін тиран жоқ, диктатор жоқ. Ең үлкен ислам дінінде және де диктаторлардың, тирандардың ең үлкені 10 мыңдаған адамдарды өлтірген, 100 мыңдаған адамдарды түрмеге салған, яғни ешқандай ақысыз, ешқандай себепсіз сахабаларды өлтірген. Және де сол кезде Ибн Умар радиаллаху анху, Ибн Аббас радиаллаху анхума, Анас ибн Малик радиаллаху анху, және де басқа сахабалар оған қарсы шықпаған. Олар қарсы шықпаған. Олар айтпады, қазір бүкіл халық наразылық не істеп жатыр, сезіп жатыр жаңағы Хаджач ибн Юсуфқа, давай бәріміз жиналайық та, халық үкіметті қолдамаса, шариғат үкіметті қолдамайды, жүр кеттік Хаджачпен соғысқа шығайық деген жоқ, болмаған сахабаларда. Баракаллаху фикум. Имам Ахмад кезінде де болмаған. Имам Ахмад айттық жаңа, бүкіл халық келген кезде имам Ахмад не деді? Жоқ, шықпаймыз дейді. Хуружға шығуға болмайды. Шариғат бұдан тыйым салады деп тұр. Усманның кезінде, Усман радиаллаху анхуның кезінде Мединаға келген хауариждардың саны сол Мединада тұратын тұрғындардың санынан көп болған. Сонда халық наразылық жаңа өкіметке қарсы болса, шариғат қарсы болады деп, сонда мен ойлаймын, бұлар деген сол Османның кезінде өмір сүретін болса, Османға қарсы шығар еді ме? Османды өлтіріп, сосын мұсылмандардың қазынасын тонар ма еді ма? Баракаллаху фик, бұл өте қатерлі, қауіпті нәрсе. Содан кейін бұл кісі нағыл деп айтады, 50% халық патшаны қолдайтын болса, ол кезде патшаға бағынамыз дейді. Ал олай болмайтын болса, бағынбаймыз деп тұр. Бұл арифметиканы қаяқтан алдың сен? Бұл арифметика Құранда келген ба? Бұл арифметика сүннетте келген ба? Бұл арифметика сахабаларда келген ба? Сен дін атынан сөйлеп тұрсың ғой. Біздер дін текстерін қарайық, шариғат текстерін қарайық. Құранда аят бар ма? 50% халық қолдаса, онда патшамен бірге болыңдар, ал 50% қолдамаса болмаңдар деген бар ма?
Сүннетте бар ма? 50% қолдаса, 50% қолдамаса. Немесе сахабалардың амалында бар ма? Хаджач ибн Юсуф 100% жек көреді Хаджач ибн Юсуфты. Сахабалар қарсы шықпады. Имам Ахмад кезінде уафиқты 100% ахли сунна жек көреді. Және Бағдаттың тұрғындарының көпшілігі ахли сунна болған. Ол жер 90% деп айтайық. 90% жарайды. 90% қолдамайды уафиқты. Имам Ахмад жоқ болмайды. Ол айтпады 50% арифметика, жаңағындай не есеп, ондай болмаған. Усманға қарсы келген харижилердің саны Мединада сахабалардың санынан көбірек болған. Сахабалар айтпайды ғой, машалла, бұлар 50%-тен жоғары, соларға қосылып Османға қарсы шығайық деп айтты ма? Машалла, бұл қандай, бұл қаяқтан келген нәрсе бұл? Өте таңғалатын нәрсе. Және де ол айтады, 100% адам қазір патшаға қарсы деп тұр. Бұл сен статистика есің ба? Сен санадың ба? Бүкіл 18 миллион халықты сұрап шықтың ба? Патшаға қарсы еместігін сұрадың ба? Бұл да қаяқтан алыватсың сен бұл статистиканы? Бұндай сандарды қайдан алыватсың? Яғни діннен былай тұрайық та, дүнияуи сөйлесек, бұл статистика мәселесі. Сен бұл статистиканы қаяқтан көртірсің? Егер де қазір санамай-ақ далада жүрген халықтың санын алсақ, және де үйде отырған халықтың санын алатын болсақ, үйде отырған халықтың саны көбірек. Сондықтан сен бұл статистикаң дұрыс емес. Баракаллаху фикум. Және де нағыл деп айтады соңында, және де тағы да айтқан сөздерінің бір, бұл жерде және де ол дәлел келтіреді. Қандай дәлел? Бұл хадис, сахих хадис. Бұл хадисті имам Абу Дауд және де Ибн Маджа рахимахуллаху таала және де басқа аималар шығарған хадис. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Саласатун ла яқбалуллаху минхум салатан" дейді. 3 адам бар, одан намазды Аллах қабыл қылмайды деп тұр. Біріншісі айтады: "Ман тақаддама қауман ва хум лаху карихун" деп тұр. Кімде-кім сол имамдыққа, адамдардың имамдығына шықса, және де адамдар оны жек көрсе деп тұр. Баракаллаху фикум. Және бұл хадис расында даиф хадис. Бірақ біз сол хадисті келтірейік енді, ол кісі дәлел ретінде келтіріп тұр ғой. Жарайды. Бұл мәселе патшаға байланысты ма, немесе намаздағы имамға байланысты ма? Өзі айтып тұр, намаздағы имам. Тойып, енді сен бұл хадистің түсінігін өзі түсініп алды. Аималар қалай түсінген білмейді. Біздер қарайық, сол Сунан Аби Дауудты шарх қылған Хаттаби 388 жылға қайтыс болған. Хижри санақ бойынша. Ең бірінші хадиске шарх жазған адам осы. Маалим Сунан кітабында нақыл деп айтады: "Юшбиху ан якуна хадал уаиду фи роджили лейса мин ахли имама" деп тұр. Бұл қайтарылыс, яғни бұл хадисте келген осы қауіп және де уаид, яғни қорқыту, яғни дұға қабыл болмайды, намаз қабыл болмайды деген қорқыту деп тұр. Кімге дейді? Сондай адамға имам болуға лайықты емес. Яғни Құран жатқа білмейді, ілімі жоқ, әдепсіз, күнәлар жасайды, имам бола алмайтын адам дейді. Фаяқтахиму фиха ва ятағаллабу алейха. Яғни өзі имам болуға лайықты емес, адамдардың алдында намаз оқуға лайықты емес, бірақ та соған тырысып ақыр соңында имам бола алатын адам деп тұр. فأما إن كان مستحقا للإمامة فاللوم على من كرهه دونه деп тұр. Ал егер бұл имамдыққа лайықты адам болатын болса, имамдыққа лайықты, намаз оқуға, Құранды да біледі, сүннет иесі, ілім иесі, әдеп иесі, күнәлардан алыс адам болатын болса, имамдыққа лайық, бірақ адамдар оны жек көретін болса дейді, ол кезде ол сөгілмейді. Кім сөгіледі? Оны жек көретіндер сөгіледі деп тұр. Яғни лаум аламан карихаху деп тұр. Кім сөгіледі? Оны жек көрген адам сөгіледі деп тұр. Бұл не Хаттабидің түсінігі, бұл ғалымдардың, имамдардың түсінігі. Баракаллаху фикум. Енді қараңыз, ал егерде яғни біздер сондай адам келді деп айтайық. Сондай имамдыққа лайықты емес, Құранды білмейді, сүннетті білмейді, ілімі жоқ, әдепсіз, күнәһар имамдыққа келді. Жамағат оны жек көреді. Бірақ біз оны ала алмайтын болсақ, не істейміз? Шейхул Ислам ибн Таймия рахимахуллаху таала Мажму фатауасының 23-ші томдан ал деп айтады, 23-ші томдан ал деп айтады: "Фа иза лам якун ман'ул музхири лил бид'ати вал фуджур илля бидарарин заидин ала дарари имаматихи лам яджуз залика" деп тұр. Егерде бидағатына ашық шақыратын немесе пасықтығын ашық жасайтын имамды алыстаған жағдайда бізге одан да қаттырақ зиян келетін болса, зарар келетін болса, ол кезде оны алып тастауға болмайды деп тұр. Бал юсолла хальфаху, алайда оның артында намаз оқылады.
мәләм юмкинху фи'луху илля хольфаху дейді. Қашанға дейін оның артына намаз оқылатын болса, не оның артына намаз оқылады деп тұр. Және де дәлел қандай? Шейхул Ислам Таймияны келтірген وَلِهَذَا كَانَ الصَّحَابَةُ يُصَلُّونَ خَلْفَ الْحَجَّاجِ. Сондықтан сахабалар Хаджаж ибн Юсуфтың артына намаз оқыған. Жаңағы Хаджаж ибн мұсылмандарды өлтірген, мұсылмандар сахабаларды өлтірген, жүз мыңдаған адамдар түрмеге салған Хаджаж ибн Юсуфтың артынан сахабалар намаз оқыған деп тұр. Уәл-Мұхтар ибн Аби Убайд ас-Сақафи деген кісінің артынан оқыған, ол арақ ішіп намазға шығатын болған. Оның артынан да намаз оқыған сахабалар. Баракаллаху фикум. Сондықтан осы ғалымдардың түсінігі. Ал бұл кісінің проблемасы неде? Бұл кісінің ол хадисті келтіріп тұр, бірақ хадисті орында келтіріп тұрған жоқ. Сондықтан бұны ғалымдар айтады, яғни адасушылық иелерінің бір сипаты деп тұр, не? Муташабих нәрседен артынан еру. Яғни муташабих деген не? Яғни түсіну, яғни екі түрлі, еккелкі түсінуге болатын нәрселердің артынан ереді болар. Сондықтан Алла субханаху ва тағала Құранда алдап айтады: "Фаамма лазина фи қулубихим зайғун фаяттабиуна ма ташабаха минху битиғаал фитнати ва битиғаа тауили" деп тұр. Ал кімде-кімнің жүрегінде дерт болатын болса, адасушылық болатын болса дейді, бұлар Құранның муташабих аяттарына ереді деп тұр. Не үшін? Фитнаны, бүлікшілікті қалап, және соның тәфсірлін бұрмалап деп тұр. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям Муслимда келген хадистен ал деп айтады, бұндай адамдар туралы фаулайка лазина саммаллахум фахзарухум деп тұр. Бұл адамдарды Алла субхана тағала атады ма, сендер бұндай адамдардан сақ болыңдар деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтып кеткен. Және де тағы да екінші проблемасы, ол Аллахтың дініне өзінің ройымен, өзінің пікірімен, өзінің райымен сөйледі. Бұл нәрседе дұрыс емес. Бұл нәрседе дұрыс емес. Сондықтан Омар радиаллаху анху нағыл деп айтады: "Иттахиму райя фиддин" деп тұр. Дінде өз ойыңмен сөйлемеңдер деп тұр. Иттахиму деген, яғни күдіктеніңдер ол нәрседен, оны қабылдаудан күдіктеніңдер деп тұр. Яғни асыл дінде раймен сөйлеу, пікірмен, өзіңнің жаңағындай ойыңмен, философиямен сөйлеу, ол нәрсе асыл болмайды дінде. Және де Али ибн Аби Талиб нағыл деп айтады: "Лау кана дин бир-рой, ла кана асфалул хуфайни ахаққу бил-масхи мин а'лахума" деп тұр. Егер де дін тек қана біздің ақылымызға сүйенетін болса, біздің райымызға сүйенетін болса, онда хуф, яғни мәсіге масық тартқан кезде астын сүрту, ол сол дұрысырақ болар еді үстіне қарағанша. Бірақ дінде үстін сүрту деп келген, астын емес. Лас қаяққа жиналады? Астына жиналады о. Сондықтан дін ол жерде адам ой пікірі кіретін, адамның пікірі жанында райы кіретін нәрсе емес ол. Және де Умар радиаллаху анху нағыл деп айтады: "Иякум ахлир рой" деп тұр. Мен сендерді рой иесінен қайтарамын, яғни дінде өздерінің пікірлерімен, өздерінің ойларымен сөйлейтін адамдардан қайтарамын деп тұр Умар. "Аятхум ахадису Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ан яхфазуха" деп тұр. Бұлар негізінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерін оқуға күші жетпей қалды, жаттауға күші жетпей қалды деп тұр. Фақалу бир-рой, сондықтан дінде өзінің пікірлерімен сөйлей бастады. Фадоллу ва адоллу дейді. Солайша адасты да, басқаларды адастырды деп тұр. Баракаллаху фикум. Сондықтан бұл нәрсе расында хадисті өз пікірмен өзі қалай қаласа солай тәпсірлеу, хадисті орынсыз қолдану. Содан кейін бұл хадисті алады да манағы ондаған хадистер, манағы жүздеген асарларды басшыға бағыну керек, қарсы шығуға болмайды деген асарларды, манағы ижмааты шетке сырып қояды да намаздағы имам туралы келген хадисті дәлелге алып келеді. Бұл қалайша бұл? Бұл дұрыс па? Бұл дұрыс па? Баракаллаху фикум. Және де нағыл деп айтады, көшеге шығу, бұл кісінің тағы да бір қатесім, көшеге шығу, далаға, көшеге, митингтерге, осындай нәрселерге шығу, ол не құпталған нәрсе деп тұр. Яғни шариғатта болатын нәрсе деп тұр. Машалла, манағы аят хадистер сонда құптайды ма сол көтеріліске шығуды? Бұны сен қаяқтан алдың? Шариғатта қайда? Бір аят алып келіңізші бізге, бір аят. Егер патша залым болатын болса, патша ұнамаса, қарсы шығыңдар. Хадис алып келіңіз. Егер патша осындай болатын болса, қарсы шығыңдар, көшеге шығыңдар, қарулы көтеріліс жасаңдар деген қайда? Баракаллаху фикум. Сондықтан бұл не? Бұл нәрседен адамдар алыс болу керек. Және де осыны қорытындай отыра біздер манағы кісіге нағыл деп айтаймыз: сен адамдарды көшеге шақырып тұрсың ба? Жауапкершілікті сен де өз мойныңа аласың ба? Осы дүниедегі жауапкершілікті. Яғни бұзылған мал,
қиратылған ғимарат, өртелінген көлік, өлген адамдар, соның ішінде кіші балдар, зорланған әйелдер, тоналған дүкендер, жауапкершілікті дүниеде сен аласың ба? Халықпен бірге шығайық деп тұрсың ғой. Қиямет күнінде осы нәрсенің, қиямет күні осы нәрсені, осы күналардың жауапкершілігін сен де мойныңа аласың ба? Мойныңа алатын болсаң, алып көр. Бірақ мен саған айтамын, бұл нәрседен сен тәубе қыл. Бұл нәрсе дұрыс емес, шариғатқа да дұрыс емес, және бұл дұрыс ақылға, рационалдық ой пікірге дұрыс емес, қарама-қарсы келеді. Және де соңында айта кететін нәрсе, бұл біздің имамдардың оның алдында келіп кеткен табииндердің, мысалы Абу Қилаба, Абдулла ибн Зайд аль-Джарми рахималлаху тағала 104 жылға қайтыс болған, және Абу Аюб ибн Аби Тамим ас-Сихтияни рахималлаху тағала бұл 131 жылы хижри санақ бойынша қайтыс болған табиғи кісі нағыл деп айтады. Бұл екеуі де айтады: "Мабтада'a қаумун бид'атан илля вастахаллу фиха ас-сайф" деп тұр. Қандай да қауым бидағат енгізбесе дейді, дінде жаңалық енгізетін болса дейді, ақыр соңында бұл сейф, яғни қарулы көтерілісті дұрыс деп көреді деп айтқан. Бұл асарды имам Дарими өзінің сунанында шығарған сахих жолмен, және де Аль-Аджурри, және де Лалакаи, және де Шатиби сахих иснадпен шығарған. Сондықтан бұндай нәрседен пәк болайық, және де елімізде Алла субхана тағала тыныштық берсін, бәріміз басшымызға бағынайық, бәріміз бұл елдің ынтымағы қайттан өз орнына, бейбітшілік өз орнына келуге себепші болайық, және де бұл митингтерден, бұл көтеріліс алаңдарынан, бұл демонстрациялардан алыс болайық. Шариғат бұл нәрсеге шақырмайды. Және де Алла субхана тағала елімізді сақтасын. Аллаху а'лам, саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.